Бұл дұғаны үйлі болу үшін күнделікті оқыңыз. Я Аллам, мені және менің отбасымның басын паналы қылуыңды сұраймын. Өмірде қандай да бір адамның ақысына кірген болсам немесе басы панасыз адамға тілмен, оймен, сөзбен қиындық келтірген болсам, кешіруін сұраймын. Баспананың тұрған орны, көлемі, күйі мені қуантатындай керемет болатынына сөзсіз сенемін. Себебі сен бар байлықтың иесісің, өте жомарт, әділетті, мейірімдісің. Аллам, әлемді бір өзің ғажайып етіп жараттың. Енді өзіңнен пана сұраймын. Отбасымызды баспаналы қылудың жолын жеңілдетіп қоюыңды сұраймын. Аллам, маған хайырлы болатын, іші жарық, кең баспананы жеңіл және хайырлы болатын жолмен беруіңді сұраймын.